Тағдыр тәлкегіне тап болған жағдайда өзін жоғалтпай, ақырына дейін күресу үшін не істеу керек? Жасы 30-ға жетпей өндірісте жарақат алған атыраулық Берекет Ақжігітов осы күрделі сұрақтың жауабын тапқандай. Арбаға таңылса да арманынан ажырамаған қажырлы жас бүгінде қол өнерді жанына серік етіпті. Жас таланттың алғашқы көрмесінен тілшіміз Арыстанбек Кенже әңгімелейді. Ұсақ моншақтар мен мозаикадан құрастырылған картиналар, ақжаймаға шебер өрнектелген көркем суреттер. Бұл құлсарлық қолөнер шебері Берекет Ақжігітовтің соңғы 3 жыл ішіндегі шығармалары. Бүгін осы туындылар тұңғыш рет ауылдастардың назарына ұсынылып отыр. Мына жерде бір керім өнерді, өнерді көріп тұрмыз. Өте керім салынған. Соның ішінде енді табиғатқа жақын мына жерде жолбарысты салған, әрбіреуін кәдімгі термелеп салу ана оңай зат емес. Берекеттің негізгі мамандығы мұнайшы. 2011 жылы өндірісті болған оқыс жағдайдан соң сал болып арбаға таңылыпты. Соған қарамастан ол өзінің мүгедектік санатына қосқыш жоқ, керісінше тағдыр тәлкегіне өнерін қарсы қойған. Саулығының кемдігіне қарамастан талантты жас көп уақытын шығармашылыққа арнайды. Міне мынау жіп. Осыған нөмірі ме? Әрбір көріністің, мына көріністі алам. Сол осы көрініс нешінші нөмірдегі болып, соған бүйтіп қарап жіберемін де, мына нөмірдегі сол жіпті алам. Жіпті алам да бастап жайлап инеге салақтап алып тоқи беремін. Бұл енді бұл өнер деген адамды шыдамдылыққа үйретеді. Жылыой ауданында Берекет секілді тағдыр тәлкегінен түсіп арбаға таңылған 18 жас бар екен. Жергілікті билік осындай жандардың басын құрап, арнайы үйірме ұйымдастыруды қолға алып жатыр. Олардың барлығы да бір өнер танып жоғары биіктен көріне қоймас, бірақ та жандарына өздерінің бір айналысатын жұмысын тауып, жақсы ермек қылып, өздерінің бойындағы қиындықтарын ұмытады деп ойлаймын. Осында ерекше өнер иесі Берекет қалайда аяғынан тік тұру үшін барын салуда. Ауырды азапты жаттығулар арқасында қазір бір аяғына жан кіргендей. Енді ғажылда қаз басып кетеріне бек сенімді қайсар жігіт осы өнерін өмір бойы жанына серік етеріне сенімді. Себебі ең басты емшік уақыт емес, іс-қимыл дейді ол. Арыстанбек Кенже, Айзылқан Уахитов, Атырау облысы, Құлсары қаласынан.